армысыздар, қадірменді көрермендер. Эфирде Ойлан Тайм бағдарламасы, және де осыны Ойлан Тайм бағдарламасына дайындалу барысында менің басым әдеттегідей миллиондаған сұрақтарға толды. Мысалға, неге біздер тойға қонақтарды сағат 6-ға шақырсақты, олар сағат 9-да жиналады? Неге біздер өз бүлдіршіндерімізге Кока-Кола зиянды ішпедеймізде, кейін көздерінше сол сусынға сылқия тоямыз? Неге ақшаны көп тапқан сайын оның тапшылығы арта түседі? Ал бұл сұрақтардың жауабын табу үшін жай ғана ойлану қажет. Ендеше қадірменді көрермен, ойланатын уақыт келді. Өткен эфирде Ойлан Тайм бағдарламасы және де мен Ершат Жаскелеңұлы. Қадірменді көрермен, ендеше назарларыңызда кезекті Ойлан Тайм бағдарламасы. Ендеше бүгінгі біздің Ойлан Тайм бағдарламасында қонаққа келген жаста болса да бойлар дарынға тұнық өңіріміздің өнерпаз азаматтары, ендеше солардың алғашқы командасы алдарыңызда Алаш ұлдары. Хан Қасым және Нұрсұлтан Айтқалиев Алаш ұлдары командасы. Өздерінің есімдері айтып тұрғандай нағыз патриот жігіттер. Хан Қасым сонау 90-шы жылдары дүниеге келген. Қазіргі таңда шоумендікпен айналысып жүр. Алайда бала кезден ән айтқанды жақсы көреді. Содан шығар, келешекте халыққа мағыналы ой салатын әндер жазуды жоспарлап жүр. Арманы – үлкен сахнада өнер көрсетіп, көрерменнің ақ батасын алу. Өзін қазақтың қарапайым баласы санайды. Нұрсұлтан Айтқалиев Құрманғазы атындағы саз колледжінен білім нәрімен сусындаған жігіт. Жаста болса, талабы биік. Өзі қазақтың киелі қара домбырасын меңгеріп, болашақта Құрманғазы атасындай күй сонылағы болуды армандайды. Бірнеше байқаулардың жеңімпазы болып үлгерген. Ендеше қарсы алыңыздар Хан Қасым және Нұрсұлтан Айтқалиев. Алаш ұлдары командасы. Алаш ұлдары, Хан және де Нұрсұлтан дейді. Мінекі аттары, заттарына сайма бүгінгі Ойлан Тайм бағдарламасында білетін боламыз. Жігіттер, қош келдіңдер, көңілгелеріңіз қалай бүгінгі Ойлан Тайм бағдарламасына деген солымен бөлісе кетсеңіздер. Ойлан Тайм бағдарламасы деген көңілге өте керемет, жақсы, қош келіп жатырмыз. Бәрекелді. Жалпы енді әдеттегіде қоятын сұрақтарымыз бар. Сіздің команда не себепті Алаш ұлдары деп қойылды? Біздің команда Алаш ұлы деген себепті жалпы алашымыздың ұлдары, алашымыздың ұлдары, халықтың ұлдарымыз деген ниетпен қойғанбыз. Яғни халықтың, қазақтың ұлдары. Қазақтың ұлдары. Қазақтың ұлдары. Бәрекелді. Командаларыңыздың аттарын өте жоғарғы деңгейде қойған екенсіздер, сондықтан да аттарына кіл келтірмейді деген ойдамыз. Ал ендігі кезекте екінші сұрақ, біздің Ойлан Тайм бағдарламасына жеңіске жету үшін адам баласының бойындағы екі қасиет керек. Біріншісі логика, яғни ойлану, екіншісі жылдамдық. Сіздің команда қайсысы жауап береді? Мүмкіндігінше. Екеуде бар деген ойдамыз. Яғни ортақтасып, логикаға да, жылдамдыққа да деген ойдамыз. Бәрекелді, ендеше іске сәт дейміз. Рахмат. Қадірменді көрермен, қазақтың қара домалақ балдарына, алаштың ұлдарына қарсы команда кім деген сұрақ туындаса, мен ол сұраққа қазір жауап берем. Ендеше қарсылас команда алдарыңызда 25 Дастан және де Сұңғат. Сұңғат Бахитов және Дастан Сүлейменов 25 командасы. Бала кезден тетелес бірге жүрген жолдастар. Жігітке жет өнерде аз демекші, Сұңғат Бахитов қазірдің өзінде құрылыс, шаштарас, көлік ондаусынды мамандықтарды иемденіп үлгерген. Алайда көбіне ән шырқағанды жақсы көреді. Ал бос уақытында шахмат ойнап, тазауада балық аулағанды жақсы көреді екен. Үйдің үлкені. Сондықтан да әрдайым кез келген іске жауапкершілікпен қарайды. Дастан Сүлейменов, қазақ әдебиеті пәнінің мұғалімі. Көне сөздердің жанын ашып, өскелен ұрпаққа ұлылардың қалдырған өнерін дәріптеп келеді. Бұнымен қоса жастар арасында кеңінен танымал Жайдарман клубының ойыншысы. Оқушы кезінде көшбасшы мектебінде қызмет атқарып, өлкеміздегі жастардың биік белестерден көрінуіне септігін тигізді. Ендеше қарсы алыңыздар Сұңғат Бахитов және Дастан Сүлейменов 25 командасы. Алаштың ішіне кіріп шыққан жоқпыз, бірақ енді біздің көңіл күй дәл қазір көңіл күй өте тамаша. Осындай керемет телеканалда керемет бағдарламаға келіп отырмыз. Бәрекелді, ендеше Дастан, Сұңғат, жалпы сіздердің командаларыңыздың аты неге 25 деген сұрақ туындап тұр? Жауап берейін бе? Біріншіден енді патриот болғанымыз ғой, енді 2016 жылы тәуелсіздігіміз 25 жыл болды. Жүріп жатады ғой енді 2017-16-7-90-ның ішінде. Соған байланысты екіншіден 25 бір жалпы екеумізге көп тығыз байланысты оқыған мектебімізде сол нөмір 25-ші қаладағы мектеп. Сосын
Сонғаттың тойда астап кісе. Достанның қызы жүрсенді. Бәрекет, рахмет. Ендігі кезектегі қойылатын сұрақ, сіздердің командаларыңызда логикаға және жылдамдыққа кім жауап береді деген? Жылдамдыққа мен жауап беремін. Достан логикаға. Сұңғат жылдамдыққа, Достан логикаға. Бәрекелді, келістік, ендеше сіздерге де іске сәттеміз. Рахмет. Бәрекелді, құрметті көрермендер, достар, ендеше біз Ойлан Тайм бағдарламасын бастауға дайынбыз. Ендеше алдарыңызда бірінші раунд. Құрметті команда мүшелері, сіздерді бірінші раундпен таныстыра кетейін. Жалпы бірінші раундта қазір сіздердің экранда алдарыңыз тұрған экраннан әрбір сұрақты үш суреттен беріледі. Сіздердің мақсаттарыңыз сол берілген үш сұрақтың ішіндегі бір сәйкестікті тауып, баршамызға да танымал атақты әндердің есімдерін, атауларын табу керек. Яғни, ол қазақша ән болуы мүмкін, орысша ән болуы мүмкін, ең басты танымал әндердің атын табу керек. Түсінікті ғой? Түсінікті. Дайымыз ба? Дайымыз. Іске сәт, ендеше кеттік, бірінші тапсырма. Бұл қандай әннің аты? Ең басты титікті басып қана жауап береміз. Содан соң талдау отыру керек. Бірінші ол басқан алашылдары. Аллаға шүкір деген ән болу керек. Аллаға шүкір деген ән болу керек. Не себепті? Айттыр өз айы бар, мұсылман. Сол деп ойлаймын. Соңғы жауабыңыз. Соңғы жауап сол. Ендеше алашылдары жауап берді. Менің айтарым дұрыс емес. Дұрыс емес. Дұрыс емес. Молодцы. Осылай біз жеңетін барамыз. Екінші мәрте басқан 25 командасы, ал сіздердің жауаптарыңыз. Мен тек бір суреттен қарай орысша әнге тоқталып отырмын. Я Сақинаны көріп ойланып қалдым, ол да дұрыс емес ау деп ойлап отырмын. Ендеше жауап бар ма, жоқ па? Бір суретке қарап шектелмеңіздер. Бұл үш суреттің барлығы да бір әннің атауын айтып тұр. Үш суреттің барлығы бір әннің атауын айтып тұр. Орысша ән Луна деген ән дейік. Айтайық. Орысша ән Луна деп 25 команда жауап берді. Ендеше дұрыс емес. Дұрыс емес, дұрыс емес. Ойланайық. Бұл қандай ән болуы мүмкін? Талдаңыздар, не берілген? Үш суретте ортақ сәйкестік не бар? Не берілген? Талдау арқылы ғана әннің атын табуға мүмкіндік болады. Ал ендеше тетікті кім бірінші басып жібереді, сол команда жауап алуға мүмкіндік алады. Не берілген? Айлы түні. Қаттыр айтпаймын, айлан бірдеңе жоқ бар. Ойланайық. Не берілген? Үкі деген ән бар ма? Жабалақ деген ән жоқ бар. Ай берілген. Тек бір ғана сурет бер. Екінші суретте не берілген? Тағы да ай берілген. Үш суретте не берілген? Қол берілген, Сақина берілген. Сонда осы үш суреттің ортақ бір қандай атау шығаруға болады бір? Тұмарым деген емес пе? Әндерден. Тетікті басып қалып жауап береміз. Тұмарым емес. Тұмарым ба? Соңғы жауабыңыз ба? Жоқ. Онда жауап қабылданбайды. Жалпы енді нағыз қиналып жатсаңыздар, біздің Ойлан Тайм бағдарламасы атынан сіздерге көмек бар. Ол үшін әр команда дұрыстап дауыстап, біздер ортаға ұлы ғұламаны шақырамыз дейсіздер. Ортаға ұлы ғұлама келіп, сіздерге қиналған сұрақтарыңызға өзінің көмегін береді. Әрдайым шақыра беруге болмады, бір шақырғаны кеп кетемін. Әрдайым шақыра беруге болады дегенде, дұрыстап шақырсаңыздар, ол кісі келе береді дегенмен де, бірінші сұраққа тап болып шақырғандарыңыз, білмеймін, көрермен алдында. Алашылдар деп отырсыздар, 25-те ұлы ғұламаны шақырамыз. Біз ұлы ғұламаны шақырамыз. Ондай дауысқа ол кісі келмей, дұрыстап дауыстап шақыру керек. Сен дауысың жоқ, өзіме де берейінші. Біз ұлы ғұламаны шақырамыз. Мен сындап тұрмын. Мен сындап тұрмын. Не ғой, ұлы ғұлама, біздер қиналып баттық. Бұл үш суретте... Қиналсаңыздар, бұл үш суреттегі көмек берген. Бірінші суретте не берілген? Айдың несі? Тұмар, да? Ай дейді. Ай. Екінші суретте де ай. Ай үкі бар. Үшінші суретте... Сақиналар. Қандай? Ай жүзік. Қандай сақиналар? Алтын. Алтынай деген ән. Жетікті бас жауап береміз. Алтынай деген ән нақты жауабыңыз. Соңғы жауаптарыңыз ба? Соңғы жауаптарыңыз.
Ой, не деген білімді жігіттер екен кәдімгі. Дым көмексіз бірден тауал. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Бұл Алтынай әні Ұлықпан жолдасып бұты. Бәрекелді алғаш кезінің ұлығы. Ұлығы ұламан арқасына. Жалғастырамыз. Келесі тапсырма. Бұл қандай ән болуы мүмкін? Қандай ән болуы мүмкін? Ойланайық, ойланайық, талдайық, талдайық, не берілген жалпы суретте, не берілген соған қараңыздар, не берілген. Бірге талдап отырыңыздар, әр команды бірігіп талдап отырыңыздар, не берілген. Манеда, ғаршы, ғарштың жаңын. Бұл әнді бәлкім тұрнамаған шығарсыздар, бұл жайған өз атынан көмек орша ән. Бұл орша ән. Земля өлі мен аты, земля өлі мен аты, да? Сонан, планета аты. Я назову планету именем твоим, деген бар, да? Я назову планетым именем твоим. Сонға жауаптарыңыз ба? София Ротару айтатын әм бар ғой, енді планеті екі ғашық бір-біріне сезім білдіртіп айтады ғой. Я назову планету... Үшін сүрет не отыр? Соңғы жауаптарыңыз ба? Үшін сүрет қайда? Үшін сүрет... Саған не керек ол үшін сүрет? Үшін сүрет? Давай, қарай ал. Жауап сонда? Бар ма? Я назову планету именем твоим. Я назову планету именем твоим, деп жауап берді. 25 командасы. Дұрыс емес, дұрыс емес. Алайда талдауыңыз дұрыс. Тек мына қарсылас Алашорда командасы айтты, үшінші сурет неге берілген деп тұр. Ол үшінші суреттің тікелей қатысы бар, бұл әннің атына тікелей қатысы. Су да, анау да? Тек қана су демес, нақты түрде судың үстінде тұрған дүниенің қатысы бар. Не үшін берілген ол? Адамды өміріне сақтау үшін берілген. Дұрыс па? Сонда керемет Ресей аруларынан құралған топ айтады бұл әнді. Виагра сияқты ма? Ендеше бізге жауап керек, жауап керек. Сен қарап отырсың, сен дейтін жетек қан жылдан бұқы жауап бередің сен? Жауап керек. Бір суретте не берілген? Ғалам, планета. Планета, иә. Екіншісінде құтқаратын жаңағы спас. Я назову тебя планету. Ой, бэд, ойын. Үшін суретте? Үшін суретте екі ғашын. Махаббат. Махаббатқа қатысы бәрі. Сонда осын барлығын орша аударғанда әнің аты бірден шығады. Планета. Әлем дегенді орша аударғанда. Мир. Сонда әнің аты. Мир. Жауап. Любовь спасет мир. Любовь спасет мир. Твой там, ойт пейді он. Достан. Спасет әне, спасает че ана резинке, спасает. Ойт пейді он. Любовь спасет. Вере Брежневесу бұрында топ болды он. Любовь спасет мир. Соң жауабыңыз ба? Спасет мир. Асынан бастан ары. Любовь спасет, сүнөт сүмесем, спасет мир деп отыр. Соңғы жауап па? Соңғы жауап. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Любовь спасет мир. Бәрекелді, енді жалпы ұлығылама ретінде емес, жүргізуші ретінде көмек бергенде де оның барлығы да тиіктей жақын айналасынан ғана берілетін көмектер. Сондықтан да дұрыстап ойлану қажет. Ең бастысы кеттік. Алаштың жігіттері ойланай, оян қазақ деп келесі тапсырма назарларыңызда кеттік. Бұл қандай әннің аты болуы мүмкін? Өте танымал ән. Сәби бақты. Сәби бақты. Бақты. Не себепті олайлап тұрсыз? Енді мен екі жас, әке ана, сәби бақты. Сәби бар. Үшін сурет сонда не себеп тұр? Үшін сурет сәби бақты деп тұр. Соңғы жауабыңыз ба? Соңғы жауап. Дұрыс емес. Дұрыс емес. Сәби бақты емес. Өкінішке орай. Бірақ өте қазақ эстрадасының дуэті орындайтын ән. Егізілейбіз үшін. Тойды малақтарда бұл әнге байыз келгетін болатымыз. Егізілейбіз. Егізілейбіз. Не себепті? Егіз бұл бетір, сазану лейбізін білдіріп әтір. Тойда сосын өлің әкетіп. Үшінші сөрет қапқарышқа қасайтын. Мен не айтам?
25 командасы нағыз меломандар екен. Дұрыс, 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 дұрыс. Егіз, әйебіз, әні, ең басы айтқанымдай, құрметті команды мүшелері суретті дұрыстап түсініп талдау керек. Кет, келесі тапсырма. Бұл қандай әнің ата? Тетікті басып қана жауап береміз. Тетікті басып қана жауап береміз. Қарш. Оламапсыз. Жауап, жауап. Бұл қандай әнің аты болуы мүмкін? Бірден табуға болады шыны керек. Манадағы тапсырмалардың баршасын түсінсеңіздер, бірден табуға болады. Бұл әнің аты қандай ән болуы мүмкін? Талдап отырыңыздар. Хан мырза. Талдап отырыңыздар, талдап отырыңыздар. Не белгіленген, не берілген? Ойланайық, ойланайық. Мен білесің ғой әнші. И. Баспана ғой енді. Шөп. Дала, да? Шөп. Дала. Шөп. Қаршы. Өте, өте тақтан. Өте танымал ән. Мақылатыға түсіп. Айтшы, басшы. Тетікті бас жауап береміз. Тетікті бас жауап беруге қорқпаңыздар. Біздің жауабымыз земля иллюминатор ретінде отырдық. Земля? Орысша өлеңі? Иллюминатор. Басқаша айтқанда қалай аталады ол? Бір жауап берсем ба? Ну дұрыс тапты! Қабылдайын, қабылдайын, трава у дома. Жасындады деген әсем ән, бәрекелді, бәрекелді. Бір жауап болса жабеді, жақсы сөндіреміз. Просто өзіміз әдей істедік, ұят болмасын, алашқа деген. Бір мүмкіндік бердік. Ағамасызға деген. Бәрекелді, ал кеттік, келесі тапсырма. Бұл қандай ән. Бұл қандай ән. Мінекей, назарларыңызда... Сенің көзің. Мұзарт тобынақа, сенің көзің түпсіз терен, тұңғыртан жаралған. Келеді ме? Соңғы жауаптарыңыз ба? Соңғы жауап. Ендеше соңғы жауаптары сенің көзің дұрыс емес. Дұрыс емес, дұрыс емес. Ух! Біздер енді... Көздер. Жоқ, сенің... Сәл-пәл ғана шатасып кеттіңіздер. Сәл-пәл ғана шатасып кеттіңіздер. Үйімен де ойланайық. Мөлдір көздер. Кімнің орында ондаған? Мөлдір көз деген әңге тоқталып тұр. Өткені логика жауап берем ғой, әңге жауап берем ғой. Логика арасақ, су мөлдір, да? Ана мөлдір әуелді көз. Өзі ананың көзі мөлдір. Мөлдір көз дейсіз. Қадеу әнің атын қабылдай салыңызшы, жақты қоймаймын. Егерде қазір маған бұл әңге кішкене тағы бір сюжет түспей тұр. Егер кім орындайтынын маған айтып берсеңіз, мен қабылдаймын. Мөлдір-мөлдір көздеріңді тасқа тарғын. Жоқ-жоқ-жоқ. Ақылы жемін айтпай ма? Мөлдірейген көздерің сенің. Дұрыс емес, дұрыс емес. Өкінішке орай жауап қабылдан байды. Бұл ән қазіргі таңда ұмытылып кетті десек, артық айтып қан болмайды. Өйткені ол әнді орындайтын әнші де қазіргі таңда сахна төрінен бір уақытқа, шектеулі уақытқа жоғалып кетіп жатыр. Дегенмен соңғы кездері телеарналардан көрініп, сұхбат беріп, халықты қуантуда. Өте бұл әннің атауы қайырмасында да бірнеше рет қайталанады. Жоғалып кетіп қайтып көрінген деп тұрған әнші деп тұрған. Дәрі бар қазір. Сәл пәл 25 командасы бір сөзді айтқанда, бір сөзді қосып айтқанда бірден табатын едіңіз. Өте танымал ән. Тіптен сол әнменде де кезінде жарыққа шыққанда ол әнші одан әрі өз атағын халық алдына көтерген. Мөлдірейген, мөлдірейген жанарыңды. Біздің бағдарламада әндетудің қажет жоқ. Ең басы әртің аптығы. Еші жақсы дауыс болса екен, жақсы дауыс болса. Әше, ал. Кетті ойынайық. Ойланайық, ойланайық. Үшінші ортада тұрған сурет
сол үшінші сөздің бір мағынасын береді. Суды біз қандай деп айтамыз? Мөлдір деп. Соның соң. Мөлдір тұнық көздерінде сырлары бар. Қайрат Түртеков. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Қайрат Түртеков. Мөлдір тұнық көздерің. Бәрекелді. Олмаса, құрмет көрермендер, осымен бірінші раунд өз мәресіне жетті. Бұл раундта жеңіске жеткен 25 командасына бір қошемет шапалақ ұрып қойған болады. Бәрекелді. Осы жерден бітіргі. Бәрекелді жігіттер, құрмет команда мүшелері, енді бірінші раунд өз мәресіне жетті. Бірінші раундтан кейінгі сезімдеріңізбен бөлісе кетсеңіздер, қарсылас командаларың туралы не айта аласыздар? Кімнің логикасы, кімнің жылдамдығы мықтырақ екен? Жалпы мен түсінгенім осы бағдарламаға келместен бұрын біраз дайындық керек екен. Әннің тарихтарын қарап, өздерге шоу жасау керек екен, иә. Бірден келіп осы әнсіңіз дегенде, енді мен бірден келгенін көрсетіп қойып отырмын. Сосын жалпы бірінші таймнан кейін жақсы, айналымнан көңілге жақсы керемет ойын өтіп жатыр. 4-1 болса да ма? 4-1 болса да. Бәрекелді, олай болса осындай керемет сезім көңіл күймен екінші раундты бастайық. Назарларыңызда екінші раунд. Ендеше, құрметті Алаш, ұлдары 25 командасы екінші раундтың ережесімен таныстыра кетейін. Қазір дәл бірінші раундтағыдай сіздерге назарларыңызға 3 суреттен білдім. Алайда енді екінші раундта сіздерге атақты кинофильмдердің атын табу керек. Яғни қазір біздер қай команданың кинотеатрға көп баратынын, киноны көп қарайтынын анықтап саралайтын боламыз. Дайынсыздар ма? Кино бар ма? Кинолар дайынсыздар ма? Кез келген кино, иә? Кез келген. Шетел қазақ болғандықтан, Болливудтық, қазақ фильм, Россияның шетелдік фильмі бәрі болуы мүмкін. Телесериал болуы мүмкін, кино болуы мүмкін, мультфильм болуы мүмкін. Ең бастысы сол атақты кино туындыдан табу керек. Ендеше кеттік, бірінші тапсырма, бірінші киноның аты. Бұл қандай кино? Тетікті басып, емес пе? Тек қана тетікті басып жауап береміз. Тетікті жауап береміз. Анаға апарар жол. 25 командасы анаға апарар жол. Не себепті? Бірінші суретте анасымен қауышып отыр, екінші жол көрсетіп тұр. Сосын анаға апарар жолда енді жаңағы соғыстар суреттерінде көрдіңіз бе киноны? 41-ші жылдар, одан кейін аштық, барлық суреттерде енді логикаға, өзімнің логикама сүйеніп осы жауапты нақты беремін. Ендеше алғашқы жауап берілді, және де алғашқы болса да бірден дұрыс жауап. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Анаға апарар жол. YouTube-қа рахмет. Кинофильмі кереметке қазақстандық туынды. Баршаңызға да қараңыздар деген кеңес береміз. Бәрекелді, жалғастырамыз. Кеттік. Келесі тапсырма. Бұны енді алашұлдар табады деген ойдамын. Алдарыңызда. Неге қазылар болғасың ба? Кереметтей. Кереметтей туынды. Шедевр деуге де болады. Оны енді сіздерден гөрі біздің ата-аналарымыз кезінде көбірек көрген болар бұл кинофильмді. Ендеше ойланайық, қандай кино болуы мүмкін. Талдап отырыңыздар, талдап отырыңыздар. Не дүниеленген? Талдағаннан кейін бар, бірден шығады. Бір бүріңізбен талдаңыздар, алашында. Бір бастан гөрі екі бас жақсы. Қайтсен орысшаға қойшы тұр, жүректі тұр, махаббат келеді кино. Бекеттің? Бекеттің алшы. Ойланайық. Бұл қандай киноның аты болуы мүмкін? Қандай кинолар білесің, айтшы, мамаларға. Мен папам... Көмектесейін, бұл ресейлік кино. Кеңес одағы кезден шыққан кино. Яғни атауы да орысша, аты да орысша. Сен бұл киноның атын екі суретке қарап бірден табуға болады. Үшінші сурет жалпы ол оқиға қай жерде белгіленгенін айтып тұр. Ендеше жауап тетікті басып жауап береміз. Сердце голову деп қойыңыз. Голубь бірдеме деген бар ма? Ойланайық, ойланайық, алда отырайық. Голуби сердце. Логика, логика. Логикаға сүйене отырып жауап беруге болады бірден. Екі суреттің арқасында бірден киноның атын табуға болады. Бірден табуға болады.
деп орысшаға аударсаңыз болды. Сердце, жүрек, жүрек сердце. Жүректің басқа белгісі. Сонда киноның атауы. Бүгін бізде уақыт шектеулі. 10 секунд уақыт беріледі. 1, 2, 3. Жауап? Жоқ. Жауап? Жоқ. Бұл кереметте «Любовь и голуби» атты кинофильм. Үйге барып, ғаламтордан жүктеп, міндетті түрде қараңыздар деген кеңес беремін. Бәрекелді, кеттік, жалғастырамыз. Келесі кино. Бұл қандай киноның аты? Тетікті басып қана жауап береміз. Ақтанып тұрған. Ақтаны десең, е? Музейде тұрады. Неше 25 командасы. Ночь в музей. Не себепті? Түн? Ақраны? Музейден ішінде. Дұрыс, дұрыс, не айтам? Ночь в музей екені фильмі атақты Голливудты шедевр. Бәрекелді, Сұңғат, Мінекей. Дұрыс жауап беріп жатсыз. Кеттік, жалғастырамыз. Келесі кинофильм. Келесі киноның аты қандай? Бұл енді кино деуге болмайды, бұл телесериал десек қателеспегенім болар. Перекрестік. Қазақстандық перекрестік. Біз бастық қой, брат. Мынаны көріпсің ба? Жауап? Перекрестік қой. Перекрестік. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Неге? Болмай, тетті басқалар жоқ сөз. Бәрекелді. Ай, дұрыс шоқыпты айтып қойған. Алғаш олдары, мінеке алдарыңызда. Жаңыз жайсаң жігіттер қайтсын, өгер алмай қатыр, ондай-ондай болып тұра. Кет, жағастырамыз. Келесі кино фильмі аты. Келесі киноның аты. Бірінші ол басқан, тағы да 25. Розовый зайц. Розовый зайц. Ондай кино жоқ секілді. Шығарам құдай бас. Жауап керек, жауап. Розовый зайц келмейді ме? Розовый зайц деген барымыз келмейді. Қалашы кино бар оның, розовый зайц келмейді. Атауын дұрыс атап тұрған жақсы бар. Зайц қалашы кино аталы еді? Атауын толықтай атап тұрған жақсы бар. Толықтай атасаңыз қабылдайын. Көмектесші, ғалым қайда? Төрт. Ғалым рат. Бес. Өкінішке өре, жауап жоқ, жауап бар ма? Мам ойлану ғайды, уақыт бар ма? Ойлану уақыт бар. Бір сөз, бір сөз жетіспей тұр. Дұрыс атау керек. Бұлда кино алып жүйенім, күнді кино алайтын адам білмейді. Жауап, жауап. Розовый зайц костюме ма қалайды? Осындай ме? Розовый зайц, бірақта... Костюме ма қалай еді розовый зайц? Жоу, жоу, дұрыс тауайтын қатауын. Розовый зайц костюме ма қалай еді? Соңғы жауабыңыз ба? Соңғы жауап. Жауап берем. Соңғы жауап. Розовый зайц в костюме. Мені көрмендер. Жоу, дұрыс емес, дұрыс емес. Ұдай берген дейсін. Логикаларыңыз енді бірдеме ойлап табу жағынан жақсы жауап бар ма? Розовый зайц костюм. А, өкінішке орай бізде костюм розовый зайцы ма? Костюм розовый зайцы. Сөйтіпті басып қана жауап береміз. Костюм розовый зайцы болу керек. Костюм. Қоймайды дейсіз, костюмді көріп алған. Жоқ, дұрыс емес, дұрыс емес, дұрыс емес. Соңғы мүмкіндік берем. Зайцы хорош? Человек. Человек розовый зайцы деп білмейді. Человек зайцы деген орын ба? Кешесі. Бұл жерде енді кинофильм баяндалған, баяндал, мысалға, бірдемені айту деген сияқты бір жанр бар, фольклор бар. Сөзді айтайды бұл. Не, қанды бір фольклорға жатады телең? Фольклор дейсі ме? Бұл өліндір, фольклор. Бір фольклордың жанры бұл сөз. Сайтс. А, міне. Сказка о розовом зайце. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Сказка о розовом зайце. Бәрекелді, бәрекелді, бәрекелді. Қадірмені көрермендер. Осымен мінекі екінші раундымызда өз мәресіне жетті. Бұл раундта да жеңіске жеткен 25 командасы қошемет шапалақ қояды. Қадірмені көрермендер, мінекі екі раундта да артта қалды. Өте қызу, тартысты, фантазияға толы ойын болып жатыр. Оның барлығы әрекет біздің қатысушылардың арқасында. Дегенмен де әрмен қарай ойлантайын бағдарламасын жалғастырамыз. Назарларыңызда үшінші раунд.
Құрметті командалар, ендеше 3-ші раундтың ережесімен баршаңыз таныстыра кетейін. Қазір 3-ші раундта сіздердің назарларыңызға парақшадан және де экраннан мақал мәтелдер беріледі. Сіздердің мақсаттарыңыз бұл мақал мәтелдердің сөздері орындарымен алысқан. Сөздер орындарымен қойып, мақал мәтелдің дұрысын айту. Тетті басқаннан кейін ойлануға мүмкіндік жоқ, бірден жауап береміз. Дайынсыздар ма? Кеттік бірінші мақал мәтел. Бірінші мақал мәтел. Тетікті басып бірден жауап береміз. Басу керек. Ал бірінші жауап басқан жерлес командасы. Сәннің дәмін қыз келтірер, астың дәмін тұз келтірер. Түсінбедім, қайта-қайта болыңыз. Сәннің дәмін қыз келтірер, астың дәмін. Қыз дұрыс емес жауап қабылданбайды. Қарсылас команда жауап бар ма? Астың дәмін. Дәмін тұз келтірер. Ауыл ма? Қыздың сәнін. Не қалай кетті? Астың дәмін тұз келтірер болғанда. Астың дәмін тұз келтірер. Астың дәмін тұз келтірер. Ауылдың сәнін қыз келтірер. Дұрыс. Астың дәмін тұз келтірер, ауылдың сәнін қыз келтірер. Бәрекелді, кет, келесі мақал мәтел. Ойланайық. Келесі мақал мәтел. Өте бір жанұялық ұрпаққа мән береді мақал мәтел. Ал. Атадан, енді логикаға сүйіне, атадан ұл қалса із қалғаны, атадан қыз қалса өз қалғаны. Дұрыс емес. Қарсылас команда. Қыз қалса өз қалғаны. Ойлан аттығы жоқ. Жан айтқан мақал мәтелдің тек сөздерін ауыстыра қойса болғанда. Атадан қыз қалса із қалғаны. Атадан ұл қалса өз қалған. Дұрыс. Атадан ұл қалса өз қалар. Ойланайық. Жат елдің қаршығасынан өз елінің... Қарға сардық. Қарға қайдан. Я, дұрыс ол, қарға сардық. Сонда? Жат елдің қаршығасынан өз елінің қарғасы артық. Дұрыс. Жат елдің қаршығасынан өз елінің қарғасы артық деген мақал мәтел. Алашшылдары өздеріңіз қарсыз командаға көмектеспеңіздер. Келесі мақал мәтел. Ойланайық. Бұл қандай мақал мәтел? Жауап керек. Ендіше жауап. Ағжарма деген сөзінің мән мағынасын несі жүрген жоқтың, бірақ жауап керек. Іске ағжарма болсан, әділбейлік қыларсын. Қала деріңіз? Іске жақсы ағжарма болсан, әділбейлік қыларсын. Дұрыс емес. Барма жауап? Дұрыс емес. Құштау ойланыңыздар, мағынасын келтірі ойланыңыздар. Әділ бейлік іске ағжарма болсын. Ағжарма болсын, жақсы іске бейлік қыларсын. Дұрыс емес. Әділ жоқ, әділ қойды ойш. Дұрыс емес. Әділ бейлік. Жауап. Ағжарма не мағына? Ағжарма не мағына? Ұлығылама. Көмектеш, ағжарма не мағына? Мақал мәтелдерді көмектеспейді. Тек әнде ме? Ұлығылама, тек қана. Ұлығылама? Ал. Ағжарма болсаң әділ іске, қыларсын әділ бейлік пі? Екі әділ болып бөтті. Екі әділ болып бөтті. Бір әділ алып сәң ішіне. Қыларсын. Ағжарма болсаң жақсы іске әділ бейлік қыларсын. Ағжарманы түсінбегесін жәмәнек. Дұрыс емес. Орын ауысып жатып па, сәрсем ауысып жатып па? Мүлдем, өздеріңіз ойдан бір мақал мәтел шығарсыңыздар.
Әділсіз. Мағынасына түсіну керек. Мағынасына түсіну керек. Бар ма варианттар айтсайшы, үндемейсің ғой сен. Сен ойланыпсың ғой. Жақсы іске. Айттық қой да, жақсы іске ажарма болсаң, әділ билік қыларсың. Дұрыс емес болма. Дұрыс емес. Ажарма деген біз не түсінбедік қой? Сол, ажарма. Ажарма деген қырықтан метр бар асына. Ажарма алып шық. Ажарма салып шық деп тұрсыз. Ағжарма деген жақын болсаң деген бір алыстың мағына береді де. Жақын ағжарма болсаң жақсы іске әділ билік қыларсың деген табы болмайды да. Сол болып кетті. Бір мақамат елді қайтадан айталып отырсыз да, бір айтқандарыңызды жоқ. Ағжарма қыларсың әділ билік, ағжарма болсаң жақсы іске. Бес кешін санайын. Бір, екі, үш. Қыларсың әділ билік, ағжарма болсаң жақсы іске. Келе ме? Жоқ, жоқ, жоқ. Жоқ, оны ауыстыра беремін, пайда жоқ па? Ағжарма деген сөз. Әділ билік. Әділ билік. Әділ билік. Қайтесе, жауап тұр ма? Әділ билік. Шатастырма, шатастырма, ол емес, ел ақпан. Ауырым ау. Әділ билік. Тақпа, тақпа. Өзің сүріп ас, кимо, эфирден сүріп ас. Әділ билік іске, ағжарма болсаң, қыларсың дейсі. Жақсы іске ағжарма қыларсың билік. Таппады ғой деймін. Өкінішке орай уақыт бітті. Әділ болсаң ағжарма жақсы іске билік қыларсың деген қазақтың мақал мәтеліне құрметті жігіттер. Ендеше кеттік, соңғы мақал мәтел қалды. Осы мақал мәтелді кім табады? Сол жақсы бала деген атауға ие болады дейміз. Жақсы баласы, әкесі ұлдыз. Дұрыс баласы, құрдасын әкесі, дұрыстың баласы. Әкесі ұлдыз, дұрыс баласы, құрдасын әкесі. Қызы екен де мақалдар да? Оны мақалдар ұлдыз. Баласы, әкесі құрдасын. Дұрыстың баласы, әкесі құрдасын. Жаңылпаш мақалма келдесек те бар. Құрдасының баласы, әкесі құрдасын баласы, әкесі құрдасын. Құрдасының әкесі. Құрдасының әкесі. Құрдасының баласы да? Жауап керек. Жауап керек па? Ал, алашылары. Достым баласы, әкесі құрдас. Құрдасының әкесі, достым баласы ма? Қалай өкетеді? Өзіңіз айтқан сүмен сәпшіқан мұрза. Жоқ, дұрсымес. Бұл жерде тәрбиелік жағынан айтыстырған мәселе. Баласы. Әкеге байланысы айтыстырған мәселе. Баласы құрдасының? Баласы құрдасының? Баласы құрдасының? Әкесінің құрдасы тұр. Әкесінің құрдасы құрдасы тұр. Баласы құрдасы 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 тұр. Ойланайық, ойланайық. Баласы құрдасы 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 10 секунд уақыттарыңыз қалды. Бір-бір жауаптан қабылдайын. Дұрыс болса дұрыс, бұрыс болмаса. Мына мақалды осылай кейгені жаман. 1, 2, 3, 4, 5 уақыт бітті. Бір-бір жауаптан мүмкіндік беремін. Аяқтан бастайсыз. Аяқтан бастайсыз. Яғни екі жақта да. Екі жақта да жауап жоқ. Бұл мақал мәтел былай. Енді біле жаттығы қалай өт. Әкесі құрдастың баласы құрдас. Әкесі достың баласы дос деген кереметей қазақтың мақал мәтелі. Бәрекелді қадірменді көрермендер, осымен біздің үшінші раундта өз мәресіне жетті. Есеп 2-1. Алаш ұлдар емес, 25 командасы жеңіске жетті. Бәрекелді, қошемет, шапалақ. Бәрекелді достар, эфирде Ойлан Тайм бағдарламасы, студияда әдеттегіде біздер, Ершат Жаскелеңұлы, Алаш ұлдары және 25 командасы. Ендеше сіздің назарларыңызға ұсынатынымыз 4-ші раунд. Ой болса, құрметті жігіттер, 4-ші раундтың ережесімен таныстыра кетейін. Қазір сіздердің назарларыңызға мен жұлдыздардың балалық шақтағы фотоларын беремін. Бұл жерде жұлдыз саясат жағынан да болуы мүмкін, спорт жағынан да болуы мүмкін, өнер жағынан да болуы мүмкін. Ең басы танымал адамдардың балалық шақтағы фотолары. Сіздердің мақсаттарыңыз сол фотода бейнеленген жұлдызды табу. Сондай-ақ біздің 4-ші раундтың өзінің ерекшелігі бар.
Жалпы қортында бойынша, қазіргі таңда есеп 3-0 болса, 25 команды алды келе жатса, дегенмен сіздерге ойын дейтін ештеңіз жоқ. Қазір осына ойлантайын бағдарламасы 4-ші раундында әрбір сұрақты бірден дұрыс тапсаңыздар, сіздерге бірден бір ұпай қосылады. Яғни қазіргі қарсылас командаларыңызды жеңуге, арттарына қуып жетуге толық мүмкіндіктеріңіз бар. Неше фото көрсетесіз? Түсінікті. 5 фото. 5 тапсырма. Ендеше кеттік. Бірінші жұлдыз. Бұл кім? Ойланы дұрыстап жауап берейік. Кім? Суретте бейнеленген кім екен? Жоқ, айтшы, ойында дейсің ғой. Қай жұлдыз екен? Ойланы көрейік. Көптің қазақ. Қай жылғы? Кім болуы мүмкін? Қай жылғы? Батыс не көмектер болады екен? Бұл жерде енді сізге көмек беретін болса, бұл Қазақстан эстрадасының кереметтей әншісі. Әнші қызы. Қызы, да? Иә. Әңгіме қанша талдық кесесін. Алайда бұл кісінің атағы кезінде хабар арнасында болған бағдарлама арқасында шықты. Содан кейін бар бұл кісі әнші болды. Айгүл Иманбаева. Бірінші болып басқан 25 командасы. Айгүл Иманбаева. Бірінші болып айттым, жауап тек қана тетті бастамаң кейін бірінші болып басқан 25 командасы. Сізде алашын ұлдарысы тәрсе баяғдан олар митинг кәйесіне. Жауап. Жауап. Тек қарсыласыға әдетті дайын тұратын. Жауап меніңше? Айгүл Иманбаева. Хабар. Ұят болмасын десең, е? Дұрыс, дұрыс, Айгүл Иманбаева. Күтіңіз кішкене, күтіңіз, күтіп бар жауап беріңіз. Жоқ, мен басқандаған жауап беріңіз. Жылдамдыққа жауап беріңізді. Қарықты, білеміз. Паше, сендерге бәрі мен жауап беріп отырмын негіз. Соны айтам, бүкіл сұрақтың жарысына өзіңізге жауап беріп отырсыз, неге екенін білмеймін. Алаштар кезінде дұрыс, дұрыс. Е, орыс әншісі. Нақ түрде енді орыс деп те айтуға болмайды, дегенменде Ресей мемлекетінің жұлдызы, Ресей мемлекетінің әншісі. Қазір енді шашы бюра-бюра деп айта алмаймын. Бірақ өте сұлу. Бас. Үлкен кісі ме? Ани ұлымыз. Кім? Кече. Сол. Жауап. Кім бар ол? Қарт кісі ме? Жас. Қазіргенде жас па негізі қартайған? Жауап. Аниолар па? Неге аниолар деп шешті? Неге именно аниолар? Көзіне. Жауап керек ма? Жауап керек. Ачи жауап. Е, Россия. Бар ма енді? Россия несінен? Аниолар деп? Жауап бар ма? Жоқ. Бар ма? Жауап жоқ. Мені ойланбайды, рақат. Сол е. Ани Лорк. Соңғы жауаптарыңыз ба? Күмәндән жауап берді. Дұрыс. Ани Лорк. Бәркелді. Жағастырауыз. Кеттік. Келесі жылдыз. Бұл кім екен? Актриса. Жақында ғана жақ көрген кинофильмдер. Жақ көріп тұрғаныз. Тарас фильмі өскен гимназ болу керек. Есесі. Фамилиясы, тегі. Актрисасы. Гимназ қайды. Мұқалым. Беттім бәк қылы ғой. Гимназ. Фамилиясы. Сайын ба дейсіз оны? Фамилиясы жа әрпінен басталады. Ал айта бер ал. Актриса ма әнші ма? Актриса. Гимназ жыдан келеді. Айтсай шын дейді? Ем, фамилиясын ұтқан мен. Жадан келді фамилия айтсай. Егемен дұрыс табылсын, дұрыс. Гүлнәр Жоланова, бұл өзі кереметке. Жақында да, шықса да, Қазақстанға қазір таңғал келе жатқан актрисалардың бірі. Бәрі келді, кет, келесі тапсырма. Бұл кім? Илья Ильин. Кім? Илья Ильин. Қайдан біліп қойдыңыздар? Штангада отырған кейін бірден біліп. Дұрыс. Илья Ильин. Бәрі келді. Келесі жылдыз. Бұл кім екен? Россияныкі ғой. Бұл жұлдыздың аты кім? Москваныкі. Актер ма? Жоқ, бұл шетелдік. Актер ма? Жұлдыз. Джонни Депп.
Джонни Деп. Джонни Деп, ты маска ешкіп талмай тяпсу. Жоқ, дұрсымез, дұрсымез, Джонни Деп емес, Джонни Деп емес. Брэд Питті. Кім? Брэд Питт. Бар білгендерін айтылады. Дұрсымез, жоқ. Бар, бар, атерек, Леонардо Ди Каприо деп өрсейді. Жоқ, жоқ, бұл жігіт деген... Бір емық деген осы. Кезінде киноларын атақта айталмайын, бірақ та Тупак сынды өнерді ұстанып жүрген бір азаматтардың бірі. Тупак кім екен білесіздер ма? Иә, иә. Тупак деген сынды болды. Эминем. Кім? Эминем. Эминем. Неге? Тупак рэп саласындағы мысалы. Келеді, не? Сұрынан мұхына. Сұрынандағы сары, мәләқай кейіп жүрді. Дұрыс, дұрыс. Эминем, өте рэпті кез оқитын жұлдыздардың бірі. Бәрекелді, құрметті көрермендер, олай болса осымен біздің ойлантайын бағдарламасының 4 раунды да өз мәресіне жетті. Олай болса соңғы бір-біріңізге қарсылас командаларыңызға айтатын ойларыңыз болса, өздеріңіздің айтар тілектеріңіз болса, құба-құп. Рахмет жігіттер, өте қызықты ойын болды, өте керемет ойын болды. Енді мына жерде енді қалай айтсақ болады, көрінді ғой кім жеңгенін айтып қояды ма? Құдай қаласа енді өнер саласында жүрекенсіздер, өнерде бақтарыңыз ашылсын. Енді жаңағы біздер мақалдарға кішкене шорқақ болғанымыз бұл үлкен сабақ. Сөзден жаңылмайық, өмірден сүрінбейік. Сәтті істер. 25 дос, сіздерге де сәттілік, көп-көп рахмат, кереметте жақсы ойын болды, кереметте жақсы эфир болды деп ойлаймын. Сіздерге тек қана сәттілік, өнер жүрген жастарға бәріне тек қана әр қазақ біздің бауырымыз дейді ғой, осындай бауырларымыз көп болсын. Осылай өнерде де, өмірде де осылай тек қана талап тұрып тұрайық. Осылай. Достық жеңдік, иә? Жоқ, жоқ, жақсы. 25-25. Бәрекелді. Құрметті көрермендер, жалпы бүгінгі ойынды қорытындыласақ, командаға қатысқан жігіттердің барлығы бірдей көк түсті костюм кигеннен бе кім білсін, әйтеуір бір-біріне көмектесіп тартысты ойын көрсете білді деген ойдамын. Дегенмен де жаңа ғана алаш ұлдары айтқандай, ең басы жеңіс емес, ең басы қатысу. Ендеше осындай бастары логикаға толы жігіттеріміз көп болсын деген шын жүректен ниетімізді білдіреміз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.